Қазығұрт өндірісі өркендеген аймаққа айналуы тиіс. Қазір ауданға тартылған инвестиция көлемі артып келеді. Нәтижесінде жаңа жұмыс орындары ашылып, қазынаға түсетін кірістердің мөлшері де көбейген. Бұл жөнінде аудан әкімі Арман Абдуллаев Түркістанда өткен баспасөз брифингінде мәлімдеді. Қазығұрт ауданының бюджеті былтыр 2,5 миллиард теңгеге ұлғайды. Оның ішінде ішкі кіріс көздері де көбейген. Жергілікті бюджетке түскен салық пен басқа түсімдер 2020 жылмен салыстырғанда 30%-ға көбейді. Аудандағы кәсіпкерлік саласында да алға жылжу бар. Ауданда 15 өнеркәсіп былтыр 12 миллиард 600 миллион теңгенің өнімін өндірген. Бұл жерде де өсім бар. Оның көлемі жыл қорытындысымен 18,4 миллиард теңгеге жетті. Бұл өткен жылмен салыстырған уақытта 3,1 миллиард теңгеге артып, нақты көлем индексі 121,2 миллион теңгені пайызды құрады. Бұл жерде бөлетін болсақ, 3 миллиард теңгесі бұл республикалық бюджеттің қаржысы, жергілікті бюджеттің қаржысы 2,6 миллиард теңге, банктің кредиттеріне келетін болсақ 376,4 миллион теңге, ал жеке кәсіпкерлердің инвестициясы 12,2 миллиард теңгені құрады. Ауданда 9800 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген, мұнда 14 мыңға жуық азамат екі қолға бір жұмыс тауып отыр. Бұл кәсіпкерлердің өндірген өнімнің жалпы құны 90 миллиард теңгеге жуықтайды. Қаржы ұйымдарыменен 5726 тұлғаға 6,5 миллиард теңге көлемінде несие таратылды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында 118 жобаға көмек көрсетілді. Жылдың қорытындысыменен 7,2 миллиард теңге көлемінде 21 ауыл шаруашылығында бағыттағы жобаларға қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында көмек көрсетілді. Дегенмен әзірге аудан экономикасының негізгі көшбасшысы бұл ауыл шаруашылығы саласы. Мұнда 60 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 13,5 миллиард теңгеге артық. Нұрмахан Кенжехан, Бекзат Мұратұлы, жаңалықтар Түркістаннан.